Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, қатысушылар, Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің жанындағы 6D08-0200 мал шаруашылығын даярлау бағыты бойынша философия докторы PhD дәрежесін беруге арналған диссертацияны қорғау жөніндегі диссертациялық кеңестің отырысын бастауға рұқсат етіңіздер. Кеңестің барлық мүшесі 8 адам, сын пікір беруші 2 адам, қатысып отырғандар 10 адам. Кеңес төрағасы Исламов, профессор Исламов Есенбай Исраилұлы қазір сапарда, сондықтан ары қарай жүргізуді маған жүктеліп отыр. Университеттің 17 наурыз 2022 жылғы нөмірі 40 НК диссертациялық кеңестің тұрақты мүшелерін бекіту туралы және 13 сәуір 2023 жылғы нөмірі 121 диссертациялық құрамының тұрақты мүшелерін өзгеріс енгізу туралы және 19 сәуір 2023 жылғы нөмірі 135 диссертациялық кеңестің уақытша мүшелерін және ресми рецензенттерді тағайындау туралы бұйрықтарына сәйкес диссертациялық кеңеске 8 адам бекітілді. Исламов Есенбай Исраилұлы, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, профессор. Омбаев Абдрахман Молданазарұлы, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, профессор. Бұралхиев Батырхан Әзімханұлы, ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты, профессор. Ян Мишинский, PhD доктор, профессор. Мамилов Надир Шамилович, биология ғылымдарының кандидаты, қауымдастық профессоры. Обакирова Гүлжан Аманжоловна, биология ғылымдарының кандидаты, қауымдастық профессор. Шарахметов Саят Ермұхамбетұлы, PhD доктор. Менеатов Нұрбек Сатханұлы, PhD доктор. Бүгінгі диссертациялық кеңестің күн тәртібінде мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін Абилов Бердібек Ибрагимовичтің Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағындағы көл тауарлы балық шаруашылығында құтектес балықтарды өсірудің биотехнология әдістерін жетілдіру тақырыбындағы диссертациялық қорғау. Ғылыми кеңесшілері Исбеков Қуаныш Байболатұлы, биология ғылымдарының докторы, қауымдастық профессор, балық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің бас директоры. Құлманова Гүлжан Абжанқызы, ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты, зооинженерия кафедрасының профессоры. Николова Пловдив аграрлық университетінің профессоры, доктор Пловдив қаласы, Болгария. Сын пікір білдірушілер, рецензенттер Асылбекова Айнұр Серікбайқызы, ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты, қауымдастық профессоры, Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің орман шаруашылығы, жабай табиғат және қорғалған орта факультеті, аңшылықтану және балық шаруашылығы кафедрасынан. Сапарғалиева Назым Сапарғалиқызы, биология ғылымдарының кандидаты, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің биология және биотехнология факультетінің биоалуантүрлілік және биоресурстар кафедрасынан. Диссертация бірінші рет қорғалып отыр. Енді диссертациялық құжаттарымен танысу үшін сөз диссертациялық кеңестің ғалым хатшысы Бұралхи Батырхан Әзімханұлына беріледі. Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері және қатысушылар, докторант Абилов естіліп тұр ма? Естіліп тұр, иә. Докторант Абилов Бердібек Игорь Ибрагимұлы 1985 жылы 8 қазанда Қызылорда облысы Қармақшы ауданында туылған. Ұлты қазақ, Қазақстан Республикасының азаматы. Білімі 2007-2011 жылдары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің биология факультетінің балық шаруашылығы және өнеркәсіптік балық аулау мамандығын бітірген. 2011-2013 жылдары Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті технология және вирустар факультетінің балық шаруашылығы және өнеркәсіптік балық аулау мамандығы бойынша магистратурасын бітірген.
2018-2021 жылдары Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті технология және вирустар факультетінің мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша докторантурасын бітірген. 2012-2014 жылдары балық шаруашылығы ғылыми зерттеу орталығының кіші ғылыми қызметкері, 2014-2019 жылдары аралығында осы орталықтың ғылыми қызметкері, 19 жылдан 21 жылдары экспедициялық отряд жетекшісі, ал 2021 жылдан бастап қазіргі кезге дейін балық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының аквакультура зертханасының меңгерушісі болып қызмет істейді. Диссертациялық жұмыстың тақырыбы Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағындағы көл тауарлы балық шаруашылығында тұқы тектес балықтарды өсірудің биотехникалық әдістерін жетілдіру. Диссертациялық жұмыс қазақ тілінде ұсынылған. Жалпы 38 ғылыми еңбегі бар. Соның ішінде диссертация тақырыбы бойынша 11 ғылыми еңбектері ашық басылымда жарияланған. Оның ішінде Қазақстан Республикасы ғылым және жоғарғы білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитеті ұсынылған ғылыми журналдарда 3 мақала, Скопус компаниясының дерек қорына енетін халықаралық ғылыми журналдарда 2 мақала, халықаралық және республикалық конференция материалында 6 мақала жарияланған. Ізденуші Абилов Бердібек Ибрагимұлы диссертациялық кеңеске Қазақстан Республикасының ғылым және жоғарғы білім министрлігінің ғылым және жоғарғы білім сапаны қамтамасыз ету комитетінің талабы бойынша ұсынылған құжаттар тізімі. Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің басқарма төрағасы ректор атына өтініш. Отандық және шетелдік ғылыми кеңесшілерінің жұмыс орны бойынша көлемдірілген пікірлер. Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті басқарма төрағасы ректордың орынбасары бекіткен диссертация орындалған кафедраның кеңейтілген отырысының оң қорытындысы бар хаттама. Берік түптелген 3 дана және электронды тасымалдаушыдағы диссертациялық жұмыс. Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті ғылыми хатшысы қол қойылған ғылыми еңбектерінің тізімі және олардың көшірмелері. Диссертацияның қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде электрондық және баспа түрінде көлемі әр тілде кемінде 5 беттен тұратын аңдатпа. Диссертациялық жұмыстың тақырыбын және ғылыми кеңесшілерін бекіту туралы бұйрықтың көшірмесі. Докторанттың кәсіптік оқу бағдарламасын игеру туралы транскрипт көшірмесі. Web of Science немесе Scopus ақпараттық базаларының деректері бойынша халықаралық ғылыми басылымдарда жарияланған болуы туралы анықтама. Диссертацияны плагиатқа тексеру туралы анықтама. Қазіргі ұлттық аграрлық зерттеу университетінің этикалық комиссиясының 2023 жылдық 16 наурызының 3-ші хаттамасы бойынша оң қорытынды. Ізденуші ұсынылған құжаттар Қазақстан Республикасының ғылым және жоғарғы білім министрлігінің ғылым және жоғарғы білім саласының сапаны қамтамасыз ету комитетінің талаптарына сәйкес келеді. Барлық қорғауға қажетті құжаттар ұсынылған және ұсынылған құжаттарға қатысты қарсылықтар мен сұрақтар болған жоқ. Сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Құрметті кеңес мүшелері, диссертациялық кеңестің ғалым хатшысына сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ жоқ болса, рахмет, отырыңыз. Сөз кезегі диссертациялық жұмыстың негізгі мазмұнын баяндау үшін Абилов Бердібек Игоревичке беріледі.
Сізге 20 минут уақыт беріледі, регламентті ұстауыңызды өтінеміз. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, құрметті қатысушылар, құрметті ұстаздар. Бүгінгі менің диссертациялық жұмысымның тақырыбы Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағындағы көл тауарлы балық шаруашылығында түптектес балықтарды өсірудің биотехникалық әдістерін жетілдіру. Келесі. Ербол. Тақырып, зерттеу тақырыптың өзектілігіне тоқталатын болсақ, қазіргі таңда Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен балық шаруашылығын дамытудың 2021-2030 жылдарға арналған бағдарламасы бекітілген болатын. Осы бағдарламада нысаналы индикаторлар белгіленген, яғни балық өсіру көлемін 2030 жылға дейін 270 мың тоннаға дейін ұлғайту, балық өнімдерін ішкі тұтынуды 134 мың тоннаға дейін ұлғайту, балық өнімдерінің экспортын 181 мың тоннаға дейін ұлғайту болып табылады. Соңғы мәліметтер бойынша 2022 жылы республика бойынша жалпы балық өсіру көлемі 19,1 мың тоннаны құраған. Осы аквакультура саласының басты салаларының бірі ол көл тауарлы балық шаруашылығы. Бірнеше салаға бөлінеді: тоған шаруашылығы, шарбақтық шаруашылық және тұйық жүйелі қондырғыларда балық өсіру шаруашылықтары болып, осы шаруашылықтардың ішіндегі ең басты салаларының бірі ол көл тауарлы балық шаруашылығы болып табылады. Осы бағдарламада республика бойынша 2030 жылға дейін 1069 шаруашылық, бүкіл Қазақстан бойынша 1069 шаруашылық құру жоспарға қойылған. Оның ішінде Алматы облысы бойынша 17 шаруашылық жоспарда тұр. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше әр адам жан басына шаққанда 16 килограммнан балық өнімдерін тұтыну қажет. Өкінішке орай біздің елімізде бұл көрсеткіш 4 килограммнан аспай отыр. Келесі слайдта тақырыптың өзектілігін түсіндіру мақсатында әлемдік балық аулау және аквакультура өнімдерінің өндіру көрсеткіштері көрсетілген. Байқап отырсаңыздар, 1990 жылдардан бастап аквакультура саласы қарқынды түрде дами бастаған. Соның нәтижесінде 1990 жылдан 2000 жылдарға дейін шамамен 60%-ға өскен. Яғни 2020 жылы әлемдік нарықта жалпы шамамен 178 миллион тонна балық және басқа да су организмдері өндірілген болса, бұның ішінде аквакультураның көлемі 87 миллион тоннаны құрады. Сондықтан да жалпы әлемде, дүние жүзінде осы сала қарқынды дамып жатқандықтан біздің де елімізде аквакультура саласы, оның ішінде көл тауарлы балық шаруашылығы өте өзекті тақырыптардың бірі болып табылады. Зерттеу тақырыбының мақсаты Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағындағы бағалы кәсіптік түрлер болып табылатын аквакультура объектілері сазан, ағамур және ақтөңмаңдай балықтарын өсірудің биотехникалық әдісін жетілдіру және балық өсіру шаруашылығына енгізу. Негізгі міндеттері: су қойманың гидрохимиялық, гидробиологиялық және балық өнімділігін бағалау, балықтардың биологиялық көрсеткіштерін анықтау, жынысқа жетілу уақытын, уылдырық саны мен олардың ұрықтануын анықтау, дернәсілдердің пайда болуын анықтау және экономикалық тиімділігін анықтау. Ғылыми жаңалығы елімізде осы жасанды көбейту кезінде балықтарды нерестин 1Б, нерестин 6 препараттарын сазан, ағамур және ақтөңмаңдай балықтарына қолдану болып табылады. Келесі. Келесі слайдта зерттеу сызбасы көрсетілген. Тақырыпқа сәйкес үш бағытты таңдадық. Бірінші, нерестин 1Б тобындағы балықтар. Бұл нерестин 1Б
өсімдік қоректі балықтарға арналып жасалынған препарат болғандықтан объектісі ағамур және ақтөң маңдай балықтарына қолданылды. Нересин алты препараты әмбебап препарат болып табылады. Сазан, ағамур және ақтөң маңдай балықтарына және қазіргі бұрыннан келе жатырған гипофиз препаратының тобы сазан, ағамур, ақтөң маңдай балықтарына қолданылды. Алынған көрсеткіштер және осы топ препараттардың экономикалық тиімділігі анықталатын болады. Кейс. Суретте, бірінші суретте гипофиз препараты Бангладеш елінде өндірілген сол жақтан алдырдық. Және екінші суреттегі нересин препараттары. Бұл препарат Ресей мемлекеті Мәскеу қаласының жанында кішігірім Пушино қаласында аквакультура ғылыми өндірістік орталығының мамандарының жасап шығарған өнімі болып табылады. Зерттеуге алынған балықтардың сазан балығының аналық өндірушілерінің биологиялық көрсеткіштері көрсетілген слайдта. Жалпы саны 7 дана балық алынды. Бірінші топта гипофиз тобында 3 дана балық, екінші топта нересин 6 тобында 4 дана балық алынды. Балықтық биологиялық көрсеткіштері олар дене салмағы, денесінің жалпы ұзындығы, құйрық қанатынсыз ұзындығы, басының ұзындығы, денесінің ең биік жері және денесінің ең максималды ені қоңырлық коэффициенті. Осы белгілері бойынша көрсеткіштер алынды. Келесі. Дәл сондай ағамур балығының аналық балықтарының өндірушілерінің биологиялық көрсеткіштері. Бұл ағамур балығында үш топқа біріктірілді. Әрбір топта үш балықтан экспериментке алынды балықтар. Биологиялық көрсеткіштеріне статистикалық талдаулар жүргізілді. Бұл қорытындысы бойынша ауытқушылықтар байқалмады. Келесі. Ақтөң маңдай балығының биологиялық көрсеткіштері көрсетілген. Слайдта кестеде келесі слайд. Үш кестенің жаңағы биологиялық көрсеткіштері белгілі. Енді осы препараттарды балықтарға қолданғаннан кейінгі нәтижелері көрсеткіштері жынысқа жетілу уақыты, уылдырық саны және дене ұзындығына шаққандағы салыстырмалы жеке тұқымдылығы, дене салмағына шаққандағы салыстырмалы жеке тұқымдылығы, уылдырықтың ұрықтануы бойынша пайыздық көрсеткіштері және дернәсілдердің пайда болуы бойынша пайыздық көрсеткіштер көрсетілген. Жалпы уылдырықтың саны және дернәсілдердің пайда болуы бойынша гипофиз қолданған балықтарда уылдырықтың санының айырмашылығы бойынша 1.6 есеге жоғары көрсеткішті көрсетті. Дене салмағының салыстырмалы тұқымдылығы 7.6 пайызға жоғары болды. Балықтың ұзындығына қатысты салыстырмалы тұқымдылығы 1.4 есеге, ал дернәсілдердің пайда болуы бойынша 1.6 есеге жоғары көрсеткіштерді көрсетті. Гипофиз қолданған топтағы уылдырықтың ұрықтануы өте жақсы көрсеткішті көрсетті. Орташа көрсеткішті байқап отырсаңыздар 92.5% көрсетті. Нересин 6 тобындағы балықтармен салыстырғанда айырмашылық 20.18% құрады. Келесі. Кестеде әртүрлі препараттар қолданылған осы ағамур балықтарының тұқымдылық нәтижелері көрсетілген. Жынысқа жетілу уақыты бойынша 12 сағаттан 12 сағат 38 минут аралығында көрсеткіштерді көрсетті. Бұл дегеніміз топтар арасында айтарлықтай айырмашылық болып есептелмейді. Нересин 1B және нересин 6 препараттар арасындағы уылдырықтардың ұрықтандыруы бойынша көрсеткіштер нересин 1B-да, яғни бірінші топта 20% жоғары көрсеткішті көрсетті және дернәсілдердің пайда болуы бойынша 9.18% жоғары көрсеткішті көрсетті. Сонымен қатар гипофиз және нересин 6 қолданған топтар арасында көрсеткіштер
Айырмашылығы ұлдық ұрықтану бойынша 17%, денесілдің пайда бойынша 7.7% жоғары көрсеткіштерді көрсетті. Осы зерттеулер бойынша барлық үш эксперименттік топтары арасында салыстырмалы тұқымдылықтары айтарлықтай жоғары болды. Ал ұрықтанған ұлдықтың коэффициенті нересен бір бұл және гиповис препарат тобындағы препараттарда жоғары көрсеткіштерді көрсетті. Келесі топта кестеде ақтөмеңдей балықтарының нәтижелері көрсетілген. Топтар арасында маңызды айырмашылықтар уылдырықтың ұрықтануы мен сол денесілдің пайда болу кезінде анықталды. Уылдырықтың ұрықтануы және денесілдің пайда болуының ең жоғары көрсеткіші бұл топта да нересен бір тобында алынды. Жалпы уылдырықтың ұрықтануы бойынша 14.4% жоғары және денесілдің пайда болуы бойынша 17.9% жоғары көрсеткіштерді көрсетті. Келесі слайдта ағамур және ақтөмеңдей балықтарының ұрықтанған уылдырықтың 6 сағат өткендегі көрінісі сол жақ бетте, одан кейін эмбрионалды даму кезеңдерінің 4-ші тәуліктік жаңағы денесілдерінің суреті көрсетілген. Алынған денесілдер жалпы ауданы 5,5 гектар болатын шабақтық тоғандарға жіберілді. Әрі қарай өсіруге шілде айынан бастап 42 айына дейін өсімі бойынша жаңағы бақылаулар жүргізіліп отырды. 42 айының соңына қарай көрсеткіштер сазан балығы 16 граммды құрады. Ағамур балығының орташа көрсеткіші салмағы бойынша 11 граммды. Ақтөмеңдей балығының ағамур балығы 12 граммды, ақтөмеңдей балығының көрсеткіші 11 граммды құрады. Су қойма жалпы зерттеу жұмыстары Петров шаруашылығында жүргізілді. Көл тауарлы балық шаруашылығы ретінде таңдалып алынған Ворошилов су қоймасына әрі қарай жаңағы зерттеу жұмыстары жүргізілді. Кешенді зерттеу жұмыстары судың гидрохимиялық көрсеткіштері бойынша айтарлықтай ауытқушылықтар байқалмады. PH деңгейі бойынша 8.5-ті құрады, яғни судың активті реакциясы сілтілі ортаны көрсетті. Сынама алған уақыттарда, яғни мамыр айында судың температурасы 18.7 және 19 градусты көрсетті. Ең терең жері 8 метр болды, орташа тереңдігі 5 метрді құрады. Судың жалпы мөлдірлігі 1 метрді құрады. Биогенді элементтерге келетін болсақ, аммоний, нитрат, нитрит және фосфат көрсеткіштері шектеулі мөлшерлі концентрациядан аспады. Перманганаты тотығы бойынша судағы органикалық заттардың мәні 3.2 және 3.8 көрсеткішті құрады. Жалпы балық шаруашылығын жүргізуге су айдында толықтай мүмкіндік бар. Су қойманың ихтиофауналық түрлік құрамы құрма ауларды құру арқылы балықтардың жаңағы кездесетін балықтардың түрлерін анықтадық. Жалпы түрі 8 түрлі балықтар кездесті, оның ішінде 5 түрі кәсіптік маңызы бар түрлер және 3 түрі кәсіптік емес түрлерге жататын 3 түрі анықталды. Келесі. Осы құрма аудың нәтижесінде құрма ау және жылымды қолдана отырып ауланған балықтардың нәтижесінде су қойманың алғашқы балық өнімділігін анықтадық. Жалпы саны кәсіптік балықтардың жалпы саны 8343 дананы құрады, ихтиомассасы 3 тонна 750 килограмм және гектарына шаққандағы өнімділігі 98 килограммды құрады. Келесі.
Бізге дейінгі өсірілген шабақтар арғырай осы суайдыңға жіберілді. 2019 жылдың соңғы қараша айындағы көрсеткіш бойынша жалпы балық өнімділігі 200 гектарына 291 килограммды құрады. 2020 жылы 749 килограммға дейін көтерілді. Яғни суайдынға 2 жыл өткендегі жаңағы осы жіберілген балықтар тауарлы балық ретінде жаңағы аулана бастады. Келесі. Суретте динамикалық көрсеткіші көрсетілген. Алғашқы балық өнімділігі мен соңғы балық өнімділігінің айырмасы 7.16 есеге көтерілді 2020 жылы. Препараттардың экономикалық тиімділігі гипофиз препараты жалпы пайда бойынша жоғарғы көрсеткішті көрсетті. Нерестен алты препаратымен салыстырмалы түрде 1.5 есеге жоғары көрсеткіш көрсетті. Нерестен бір препараты да тиімді нәтиже көрсетті. Сазан балығына қолданылған жоқ, себебі жаңағы өсімдік қоректі балықтарға арнайы жасалып шығарылған препарат. Келесі. Қорытынды жалпы осы аквакультура объектілері болып саналатын сазан, ағамур, ақтөң маңдай балықтарына жасалынған эксперименттер бойынша ағамурдың нерестен бір препараты тиімді нәтиже көрсетті. Ағамурдың көрсеткіштері бойынша нормативтік көрсеткіштен 12.5% жоғары болды. Өндіріске ұсыныс айтсай, өндіріске ұсыныс. Жақсы. Өндіріске ұсыныс келесі. Тәжірибелі өндіріске ұсыныс жалпы бір ұсыныс жасап отырмын. Ол нерестен бір препаратын осы ағамур және ақтөң маңдай балықтарына жасанды көбейту жұмыстары барысында қолдану ұсынылады. Рахмет. Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, қатысушылар, баяндама аяқталды. Баяндамашыға кеңес мүшелерінің сұрақтары бар ма екен? Будет ли вопросы докладчику, соискателю? Кімде қандай сұрақ бар? Микрофон мына жерде. Мен сұрағым сонда, нерестен бір, нерестен алты. Алты гипофиздің айырмашылығы неде? Айырмашылығы гипофиз препараты. Надир Шамилович, Надир Шамилович, сұрағыңызға рахмет. Айырмашылығы гипофиз препараты. Балықтардың, тұқы балықтарының гипофизінен алынып жасалынған, ацетондалған гормональді препарат болып аталады. Ал нерестен 1Б және нерестен 6, жалпы нерестеннің түрлері, басқа да түрлері бар. Бұлар суспензиялық препарат болып табылады. Дайын препарат, ал гипофиз препараты ол физраствормен немесе навокаинмен оны араластырып қолмен содан кейін барып салынатын препарат. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Кімде қандай сұрақ бар? Гүлжан Аманжолына. Кешіріңіз, осындай сұрақ еді сізге. Олдырық санын қалай анықтадыңыз? Және так сұрақтар келесі. Жаңағы гипофиз қолданыңыздар, нерестен соның нормативі қандай болды? Өйткені гипофиз бізде құрғақ зат, ал нерестен сұйық ертінді соның нормативтері болды ма? Үшінші сұрақ. Жаңағы сіздер ұрықтанған кезде клейлігін кетіріңіздер, клейлігін кетірген кезде қандай тәсілмен қанша уақыт болды клейлігін кетіру?
Так, сосын, он еще кесте бойынша сұрап болады. Сұрақ түсінікті ме? Жазалыңыз бе? Олдырық санын қалай анықтадыңыз? Келесі сұрақ нормативтер. Жана гипофиз сон нормативтері қандай болды? Кілейлігін кетіру. Қалай кетіріңіздер, немен кетіріңіздер, қанша уақыт болды? Оныншы кесте бойынша жана балық өнімділігі. Оныншы кесте. Кесте. Так, оныншы кесте бойынша балық өнімділік бұл. Қандай өнімділік? Табиғи балық өнімділік па? Неге ол осылай жоғарылап кетті? 19 жылы сазанда 169 килограмм. Одан кейін 20 жылы 3 есе көбірек бұл. Ол неге байланысты? Соңғы сұрағым жаңағы. Ұрықтандығы жаңағы нелер ұлдырықтар. Сол фотоға түсіріңіз бе, сол қай кезең болды? Ұрықтанудың қай кезеңі? Болды, рахмет. Рахмет, Гүлжан Аманжолқызы, сұрақтарыңызға. Уылдырық сан правдин әдістемесі бойынша анықтадық. Яғни, қысқаша әдісін айта кететін, түсіндіре кететін болсам, жалпы уылдырықтан бір шөкім жаңағы уылдырықты аламыз. Сосын бір грамм уылдырықты өлшеп алып, микроскоп бинокуляр астында санаймыз. Сосын жалпы уылдырықтың салмағына көбейту арқылы уылдырықтың санын шығардық. Правден әдістемесі бойынша солай. Екінші сұрақ бойынша нормативтер препараттар бойынша. Әрине нормативтер бар көрсетілген метод бойынша. Нерестейін препарата бойынша нормативтер ол осы өнімді өндірген жаңағы ғалымдардың ұсынған нормативтері бар. Дозалары әр балықтың килограммына есептеліп салынады. Нерестейін 1B препараты бойынша 1 килограммға 0,133 миллилитр есептелініп салынды. Нерестейін 6 препараты бойынша 0,05 миллилитр әр балықтың әр 1 килограммына есептеліп салынды. Гипофиз препараты бойынша температураға да байланысты болады. Судың температурасы 20 градуста 3,13 миллиграмм. Айырмашылығы гипофизде миллиграммен есептеледі. Нерестейін препараттарында миллилитрмен дайын суспензия болғандықтан. Гипофизді біз 3,13 миллиграмм, әрбір килограммға 3,13 миллиграммнан есептелін салынды. Жаңағы обесклеивание жөнінде, кілейлігін кетіру. Кілейлігін кетірудің бірнеше әдістері бар. Мен қолданған әдіс ол сүт, қарапайым сүтке араластыру арқылы 45 жалпы уылдырықты алғаннан кейін, жаңағы аталық шәуетпен араластырғаннан кейін ұрықтандыру процесі сразу жүре бастайды. Сол кезде бірінші жарты литрдей сүт құйып, одан су құйып, тағы 3 минут араластырып, одан кейін сүтке қолмен 3 минуттай араластырып отырып, вейс аппараттарына отырғызамыз. Вейс аппараттарында 45 минут осы жаңағы клейсіздендіру процестері жүреді. 45 минуттан кейін ұрықтанған уылдырықтарды алып, амур аппаратына отырғызамыз. 13 кестеде осы бағана айтып кеттім, өсірілген шабақтар күз айларында су айдынға жіберілді. Ол сол кезде 62500 дана осы үш балықтың шабақтары жіберілді. Оны мен бағана слайдта айтпай кетіппін, сондықтан түсініксіз болған жар.
68500 дана балықтар жіберілді және осы жіберілген шабақтардың әрбір ай сайын өсімін бақылап отырдық. Бұның барлығы судың осы су айдынның табиғи коректік базасына есептелініп жасалды және сол табиғи коректік базаға сәйкестендіріліп жіберілген түрлер. Екі жылдық көрсеткіш сол балықтар екі жыл бойы ол жерде тауарлы балықтарды аулау процесі жүрген жоқ. Екі жылға дейін өсімі жалпы бастапқы салмағы және абсолюттік өсімі көрсетілген және мына жерде тұр екен отырғызу тығыздығы гектарына әрбір түрлердің түрлер бойынша. Келесі кезең. Төртінші сұрақ. Бағанағы бірінші сурет бойынша бластула сатысы суреттегі сол ұлдырықтың несін сұрадыңыз ғой суреті. Рахмет. Тағы сұрақ бар ма? Құрметті кеңесе қатысушылар, уважаемые члены дистанционного совета, в онлайн режиме принимает участие иностранный зарубежный научный консультант диссертанта, доцент доктор Николова, а также Ян Мещинский, профессор из Польши, и значит рецензент Асылбекова Айнур Серікбайқызы. Она является кандидатом сельскохозяйственных наук, профессор ассоциированный, работает в университете имени Сакена Сейфуллина. Пожалуйста, вопросы. Нурбек Сатханұлы. Рахмет. Құрметті диссертант, мен сізге екі сұрағым бар. Біріншісі, мына аталық, аналық қарым-қатынас қандай болды? Бұл туралы айтып өтсеңіз. Нақтырақ. Сосын екінші сұрақ, мына гидрохимиялық көрсеткіштер бойынша судың гидрохимиялық көрсеткіштерін анықтау қай кезеңдерде жүргізіліп, және де оның жүйелігі туралы айтсаңыз. Рахмет, Нұрбек Сатқанұлы, сұрақтарыңызға. Аталық аналық балықтардың қатынасы бір аналық балыққа үш аталық балықтың шәуеті араластырылды. Кейбір методтар бойынша бір аналық балыққа кейбір жерде екі аталық балықтың шәуетін араластырады. Біздің мен қолданған әдісте көпшіліктің қолданыстағы әдісі ол бір аталық балыққа үш аталық балықтың шәуеті араластырылады. Қатынас. Гидрохимиялық сынамаларды алу мамыр айында жүргізілді. Жалпы жүйелігі қолданылған жаңағы құрылғылар қариба жаңағы құрылғысы болды бізде. Ол жерде судың бірнеше көрсеткіштерін жаңағы су айдынның басында анықтаймыз. Ол судың жаңағы pH-і сілтілі немесе қышқылды орта екендігін анықтау және судың температурасы, мөлдірлігі және тұздылығын көрсететін құрылғы. Биогенді элементтер және жаңағы судың минералдануы бойынша су айдынынан сынамалар алынды, ол зертханаға келіп, арнайы институттың базасындағы зертханада анықталды. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Тағы кімде қандай сұрақ бар екен? Иә, Саят Ермұхамбетұлы. Құрметті Бердібек Ибрагимұлы. Рахмет сіздің мазмұнды баяндамаңызға. Десе де, кейбір нелер бойынша менде мынандай сұрақтар туындап отыр. Бірінші сұрақ, бұл статистикалық жұмыстар қандай оқулықтар бойынша жүргізілді? Екінші, кәсіптік қайтарым сізде 40-60% арасында ауытты дейді. Және бұл қаншалықты тиімді осы су қоймаларда, егер жіберетін болсақ.
Осы үш сұрақ бойынша мен қозғалатын сұрақ. Рахмет сізге. Статистикалық әдістер бізде шетелдік жаңағы кеңесшімен бірігіп отырып жасадық. SBCC 19 бағдарламасы бойынша және Fisher әдісі бойынша анықталды. Қосымша Excel-ден Excel бағдарламасы бойынша осы стандартты ауытқу және орташа көрсеткіші және осы орташа көрсеткішінің қателігін анықтадық. Так, екінші сұрақ кәсіптік қайтарым бойынша. Кәсіптік қайтарым бойынша 48 пайызы ол жаңағы осы табиғи су айдын болғандықтан ол жерде басқа факторлар болады. Шабақты жібергеннен кейін жалпы кондиция бар. Ол жаңағы балық правила подготовки биологической обоснованиеде көрсетілген личинкадан дернәсілден бастап екі жылдық балықтарға дейінгі жаңағы су айдынға жіберу нормативі бар. Дернәсілдері ол мүлдем тиімсіз болып есептеледі. Сол әрбір грамға байланысты көрсеткіштер көрсетілген осы нормативке сүйене отырып жасалған кәсіптік қайтарымның көрсеткіштері қойып отырамыз. Сұраққа қанағаттандыңыз ба, Саят Махамбетұлы? Тағы кімде қандай сұрақ бар? Сұрақ Назым Сапарғалиқызы. Бердібек, рахмет баяндамаңызға. Менде мына жерде бір сұрақ туындап тұр да, сіз су қойманың ихтиофаунасының құрамынан таңыз. Осы жерде ұсақ бөгде балықтар бар, я? Амур шабағы, медака, амур бұзаубас балығы. Осы балықтар сіз зерттеген балықтардың шабақтарына қалай әсер етеді екен? Оң немесе теріс әсері бар ма екен? Енді олар кәсіптік маңызы жоқ қой, бірақ та сол су қоймада тіршілік етеді. Соны қарастырдыңыз ба? Рахмет, Назым Сапарғалиқызы, сұрағыңызға. Енді менің диссертациялық жұмысымнан кішкене дәл сол бағытта мен қарастырған жоқпын, бірақ жалпылама сізге айта кетейін. Бұл бөгде балық түрлері барлық су қоймада кездеседі және әрбір балық түрлерінің өзінің экологиялық қуыстары бар. Сондықтан да ол балықтар бұған дейін ол су айдында болған және қазірде бар. Екінші мәселе, бізде биоалуан түрлілікті сақтау деген ұғым бар. Сондықтан да айтарлықтай жаңағы тауарлы балық өсіруге кедергісін келтірмейді. Себебі жіберілген балықтар өсіп өскен шабақ түрінде жібердік, личинка түрінде болмаса уылдырық түрінде болса ол кезде аздап жаңағы тиіміс жаңағы әсерлері болуы мүмкін еді. Жаңағы балықтандыру жұмыстар кезінде 16 грамм мен 11 граммның аралығында ол балықтар жаңағы бөгде балық түрлерінің размерінен даже үлкен болып келеді. Сондықтан да ешқандай жаңағы тиімсіз әсері жоқ. Рахмет. Аға, кімде қандай сұрақ бар? Бердібек Ибрагимұлы, мына балық шаруашылығындағы биотехнологиялық әдістің ерекшелігі неде? Биотехнологиялық әдіс пен биотехникалық әдістің айырмашылығы неде? Рахмет, Әбдірахман Молданазар, сұрағыңызға. Биотехнология жалпы үлкен сала деп есептеймін. Биотехника, биотехника және биотехникалық әдіс ол осы тірі жануарларға, тірі ағзаларға адамның іс-әрекетімен жасалынған жаңағы пайдалы жұмыстар деп қараймын биотехникалық әдісті. Мысалы ол биотехнология мен биотехникалық пен биотехнологиялық әдістің айырмашылығы бар ма өзінің? Айырмашылығы жоқ. Биотехника ол оғымда биотехнологияның ішіндегі сала деп есептеймін. Әдіс деп есептеймін.
Төртінші кестеде. Төртінші кестеде ашы. Төртінші кестеде мына сазан аналықтарында олдырық саны. Тағы да баса көрсеткіштер бойынша да. Нерестин препаратында гиповис препаратын қолданудан екі есе кем. Оны немен түсіндіруге болады? Неге олар екі есе кем болды? Рахмет сұрағыңызға. Бұл мен бұл жерде нерестин 6 препараты әмбебап универсальный препарат ретінде шығарылған. Сондықтан деп түсінемін, сондықтан деп ойлаймын. Сазан балығына біз жасаған тәжірибелік жұмыстар кезінде әсері төмен көрсеткіштерді көрсету осы себепте деп ойлаймын. Сонда сенің бақылау тобың гиповис, нерестин тәжірибе топ. Тәжірибелік топ. Сонда сазан балығында жаңағы гиповистің әсері жоғары болды ма? Жоғары болды. Неде ақ балықта қарама-қайшылық болды? Ақ балықта нерестин 1B препаратының көрсеткіштері жоғары көрсеткіш көрсетті. Енді 13 кесте. Осы көрсеткіш бойынша жалпы балықтың өнімділігі бір жылда жоғарылаған, көбейген. Оның себебі неде? Себебі өсіміне байланысты жаңағы жіберілген 16 граммдық балықтардың жаңағы соңғы салмағы, мысалға сазан 400 граммға өсті, салмағына байланысты. Әрбір жіберілген балықтар 16 граммнан ол бір жылда 400 грамм. Барлықта салмаққа байланысты болады өнімділігі. Бірақ мына жерде не әсер етті? Әсері табиғи қоректік база біріншіден, және бұл суайдың жаңағы көлтауарлы балық шаруашылығы бағытында болғандықтан қосымша қоректік жаңағы балықтың қорегімен қосымша қоректендіріліп отырды. Сонда себебінен сенің препараттарың ешқандай әсері болған жоқ па? Менің препараттарым жоқ, бұл жерде әсері болған жоқ. Бұл жерде тек менің препараттарым тек инкубациялық процесс кезінде сол кездердегі ғана әсерін зерттедім препараттар бойынша, одан кейін алынған өнімді ол суайдының өнімділігін көбейту мақсатында. Нерестин препаратын қай мемлекетте өндіріледі? Біздің Қазақстанда оның өндіру технологиясы өндіріске енгізілген бе? Біздің Қазақстанда балық өсіру нормативі бар, сол нормативте көрсетілген. Заң норматив бойынша, құқықтық актілер бойынша препарат көрсетілген. Өндіретін ел Ресей мемлекеті, Мәскеу қаласының жанында, Пушкинск қаласында аквакультура ғылыми өндірістік орталығы бар, сол жердің мамандарының жасап шығарған өнімі. Осы балықтың жыныстық жетілуін, жетілу уақытын қалай анықтауға болады? Балықтың жыныстық жетілу уақыты, жалпы балықтың жынысқа жаңағы жетілуі 6 стадияға бөлінеді. Жынысқа жетілу стадиясы ол 4-ші стадия. Балықты аналық балықтарды жаңағы аулап, тоғаннан аулауға әкеліп бассейндерге отырғызғаннан кейін оны қарапайым қол мен бүйірін ұстау арқылы және аналь тесігін бақылау, көзбен бақылау арқылы жынысқа жетілген анықтаймын. Және стадиясына қарай 4-ші 5-ші стадиядағы балықтар ол уже жынысқа жетіліп тұрған балықтар болып табылады. Рахмет, жақсы. Отырғаныңызға сұрағыңыз бар ма? Ал соңғы 10 жылдықтарда осы көл тоған бассейндерде балықтарды аквакультура сіздің әдісімен өсіру көбейіп баратыр. Және мынау биотехнологиялық, биотехниялық әдістерді қолдану арқылы жылдан жылға мына 4-ші кестеңізде көрсетіліп тұр, өсіп келе жатыр екен. Мынау осы балық шаруашылығы баяғы кезде четверг күні рыбный день дейтін. Қазір ол мәселенің бәрі қалып келеді. Сол деңгейге жете аламыз ба осы көл тоғандарда аквакультура әдісімен балықтарды өсіру арқылы? Мынау шетелдік басқа елдерден алуымыз азая ма? Мынау импорт деген. Өзіміз кейін өсіріп осы қасымыздағы тамыр елдерге жаңағы өзіміз экспорт жасай аламыз ба? Сіздің өзіңіздің ойыңыз қалай? Бүгін сіз үлкен бір жұмысты қорғап отырсыз.
соның болашағы алысты қалай көріп отырсыз? Осы мәселе мені қызықтырып отыр. Рахмет. Рахмет, Батырхан Әзімханұлы, сұрағыңызға. Жалпы балық шаруашылығы қазіргі таңда Қазақстандағы балық шаруашылығы слайдты көрсеттім. Басында тақырыптың өзектілігінде айтып кеттім. Қазір бағдарлама жұмыс жасап жатыр. Ол бағдарлама бойынша негізі бағдарлама бекітілген кезде 6.9 мың тонна өсіру бойынша көрсеткіш болған. 2020 жылы көрсеткіш 2022 жылы 19.1 мың тоннаға дейін көтерілді. Осы бағдарламаның арқасында алға қарай ілгерілеу бар. Жалпы балық өсіру және балық аулау бойынша жылына 60 мың тоннадай балық өнімі есептеледі Қазақстан бойынша. Оның 30-35 мың тоннасы экспортқа шығарылады. Және импорттан да біздің елге 43 мың тоннадай балық біздің елге кіреді. Енді әрбір жаңағы совет үкіметінде әрбір төртінші күні рыбный четверг жасау, енді бұл тағы да қосымша бағдарламалар жасалса, әрі қарай жаңағы жалғасын табады деп ойлаймын. Дегенмен де енді әрбір елдің менталитетіне де байланысты болып келеді. Біздің немізде бірінші орында жаңағы біздің төрт түлігіміздің еті тұрады. Балықтың өнімін жаңағыдай жоғары сұранысқа ие болдыру үшін ел арасында, халық арасында бірнеше жаңағыдай түсіндірме жұмыстары жүргізілетін бір сондай бір жоба, болмаса бағдарлама құрылса деген ойым бар. Сондай жағдайда жұмыс жасалған жағдайда көтеріледі. Я өкінішке орай, шынымен көрші елдермен алысқа бармай-ақ, жанымыздағы Өзбекстан елімен салыстыратын болсақ, біздің осы балық өсіру саласы салыстырмалы түрде төменгі көрсеткіштерді көрсетеді. Өзбекстанда былтырғы көрсеткіштермен 400 мың тоннадай балық өсіреді. Түркия елінде мысалға 700 мың мен 800 мың аралығында балық өнімдерін өндіреді. Енді ол жақ, ол шетелмен салыстырған себебі, ол жақтың жоғарғы көрсеткіші теңізге ашылады. Теңіздік өнімдер бар. Ол жақта ішкі сулардағы аквакультурамен қоса теңіздік аквакультураның объектілеріне де жаңағы қолдан өсіру технологиясы дамыған болып келеді елдерде. Рахмет. Басқа диссертациялық сұрақтар бар ма? Кеңес мүшелерінен, қатысушылардан. Егер жоқ болса, отырыңыз. Рахмет сізге. Рахмет. Баяндамаңа. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, пікірмен таныстыру үшін сөз ғылыми кеңесшісі, биолог ғылымдарының докторы, қауымдастық профессоры, балық шаруашылығы ғылыми өндіріс орталығының бас директоры Исбеков Қуаныш Байболатұлына беріледі. Құрметті диссертация кеңес мүшелері, құрметті қатысушылар. Докторант Абилов Бердібек Ибрагимұлы 11 жылдан астам уақыт балық шаруашылығы саласында қызмет атқарып келеді. Бастапқы жылдары ихтиология бағытында табиғи су айдындарын зерттеумен айналысса, кейінгі жылдары аквакультура бағытында, яғни балық өсіру жұмыстармен айналысып келеді. Бәрлеріңізге белгілі, Қазақстан балық шаруашылығы су қорына бай және мұнда балық өсіру мен балық аулаудың қарқынды дамытуға қолайлы жағдайлар бар. Қазіргі уақытта көптеген елдер табиғи балық аулаудан балық өсіруге ауысып жатқандығы белгілі. Сондықтан бағалы кәсіптік маңызы жоғары балықтар өсіру технологиялары қажеттілік болып табылады. Еліміз бойынша жоспарлы түрде жұмыс жасап жатқан балық шаруашылығы дамыту бағдарламасы бар.
Онда Қазақстанда су айдындарын балық өсіру потенциалы ескере отырып, 2020 жылға дейін елімізде 270 мың тонна балық 270 мың тоннаға дейін жеткізуге жоспарланған. Ал Каспий теңізіндегі жоспарланған 100 мың тоннаны санамасақ, ішкі су айдындарында 170 мың тонна балық өсіруге мүмкіндігіміз бар. Оның ішінде көл тауарлы балық шаруашылығы көлемі 46 мың тоннадан асады. Ол, яғни ол 27% құрайды. Осы бағдарлама республика бойынша 2030 жылға дейін 1 мыңнан астам көл тауарлық балық шаруашылығы құру жоспарланған. Көлдерде тауарлық балық өсіру бұл аквакультураның саласын бірден бір маңызды бағыттарының бірі болып табылады. Сонымен қатар көлде тауарлық балық өсіру индустриалды жағдай балық өсіруге қарағанда өзіндік құны төмен болып табылады. Сондықтан елімізге балық шаруашылығы мақсатында пайдаланбай жатқан көлдеріміз балық өнімділігін көбейту басты міндеттер бірі болып табылады. Докторант Абилов Бердібек Ибрагимұлы зерттеу тақырыбы осы бағытта жасалған. Ізденуші көл тауарлы балық шаруашылығы бағытында Алматы облысы Іле ауданы орналасқан Петров шаруашылығында қарасты Варашыл су қоймасында ғылыми эксперименттік жұмыстар жүргізілген. Осы шаруашылықтың базасында аквакультура саласында кәсіптік маңызы жоғары болып саналатын сазан, амур және ақдөлмандай балықтарына нерестин препараттарын қолданыстағы гипофиз препараттарымен салыстырма отырып ғылыми эксперименттік тұрғында қорытынды жасаған. Сондай ақ Варашылық су қоймасын балық өнімділігі артыру мақсатында биотехникалық тәсілдер толыққанды меңгерген. Су қойманың бастапқы балық өнімділігін соңғы өнімділігімен салыстырып динамикалық айырмашылықтарын көрсеткен. Абилов Бердібек Ибрагимұлының диссертациясының ғылыми қорытындағы еліміздің балық шаруашылығы саласында өзіндік пайдасы тигізеді деп ойлаймын. Зерттеудің міндеттері сәйкес толықтай нәтижелері алынған. Диссертация жұмыс барлық қойылған талаптарына сәйкес келеді. Мал шаруашылық өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы дәрежесіне алуға лайықты деп есептеймін. Рахмет. Рахмет, Қуанышбай Балатұлы. Оң пікіріңізге. Пікірмен таныстыру үшін сөз ғылыми жетек кеңесшісі ауыл шаруашылық ғылымдарының кандидаты зооинженерия кафедрасының профессоры Құлманова Гүлжан Абжановнаға беріледі. Және де осы отырған сарапшылар сәлеметсіздер ме? Енді осы Абилов Бердібек Ибрагимұлының 6D-08-02-20 мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алу үшін ұсынған Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағындағы көл тауарлы балық шаруашылығында тұқытектес балықтарын өсірудің биотехникалық әдістерін жетілдіру тақырыбындағы арналған диссертация жұмысына пікірмен таныстыруға рұқсат беріңіздер. Соңғы жылдары елімізде балық шаруашылығы саласы қарқынды түрде дамып келе жатыр. Ізденуші Абилов Бердібек Ибрагимұлы қазіргі таңдағы балық шаруашылығы саласындағы өзекті мәселелердің бірі болған ол көлді тауарлы балық шаруашылығын жүргізу бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген. Ғылыми жұмыстың мақсаты мен міндеттері тақырыпқа сәйкес толықтай орындалған. Көл тауарлы балық шаруашылығы жағдайында тұқытектес балықтарды оның ішінде сазан, ақ амур және ақ дөңмаңдай жасанды көбейтуде гормональды препараттардың балықтардың жыныстық гормондарына әсерін анықтап тиімді жақтарын көрсеткен. Көлді бағалы балықтардың шабақтарын жіберіп екі жылда тауарлы салмаққа дейін жетпі аралығында жасалатын жұмыстарды көрсеткен. Сонымен қатар
Таварлы балық өсіруде қолданатын биотехникалық әдістерді ескере отырып, көл таварлы балық шаруашылығын ұйымдастыру мен жүргізудің тиімділігіне экономикалық баға берген. Ізденушінің ғылыми жұмысы тақырыпты толықтай қамтыған, зерттеу уақытты аралығында осы жұмысқа байланысты 11 мақала жарық көрген, зерттеген осы зерттеуден алынған нәтижелер көптеген шетелдік зерттеулермен салыстыра отырып жасалғаны мәлім. Зерттеу нәтижелері толықтай талдау жүргізгені және алынған нәтижелері өндіріске енгізілген. Зерттеу нәтижесі Қазақстандағы игерілмей жатқан көптеген су қоймаларға балық шаруашылығында дамытуға үлесін тигізеді деп ойлаймын. Докторант Абилов Бердібек Ибрагимұлының Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағындағы көл тауарлы балық шаруашылығындағы тұқы тектес балықтарды өсірудің биотехникалық әдістерін жетілдіру тақырыбына жазылған диссертациялық жұмысы барлық қойылған талаптарға сәйкес келеді және де 6D-08-02-20 мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алуға лайықты деп санаймын. Рахмет, Гүлжан Абжанқызы. Слово представляется зарубежному научному консультанту, диссертанта, доктору университета Аграрен Болгария Николовой Людмиле. Пожалуйста. Здравствуйте, уважаемый господин председатель, уважаемые члены научного совета, уважаемые коллеги, позвольте мне зачитать отзыв на диссертационную работу Абилова Бердібека Ибрагимовича на тему совершенствования биотехнических методов выращивания карповых рыб в озерно-товарном рыбоводстве юго-восточного региона Казахстана, рекомендованной для получения степени доктора PhD по специальности технология производства продукции животноводства. Диссертационная работа посвящена одному из наиболее перспективных направлений аквакультуры, направленному не только на обеспечение населения качественными продуктами питания, но и непосредственно связанным с устойчивым развитием сельских регионов. Наличие в Казахстане большого количества озер дает возможность значительно расширить озерно-товарное рыбоводство, базированное на научно обоснованных экологосообразных технологиях. Целью исследования является совершенствование биотехнологии товарного выращивания карпа и растительноядных рыб белого амура и белого толстолобика в юго-восточном регионе Казахстана и внедрение ее в рыбоводное хозяйство. Проведены научно-экспериментальные работы на Ворошиловском водохранилище и Петров, взятом в качестве модельного варианта по озерно-товарному рыбоводству. В модельном хозяйстве проведены сравнительные исследования препаратов нерестина и гипофиза по получению потомства заводским методом карпа, белого амура и белого толстолобика. Проведены исследования по разведению мальков в поликультуре до товарной массы и повышению рыбопродуктивности водоема. Диссертация является значимым научным трудом по актуальным вопросам рыбного хозяйства. Благодаря хорошей профессиональной подготовке Бердібека Абилова поставленная цель полностью достигнута посредством исполнения правильно запланированных задач и адекватных методов исследований. Полученные результаты правильно интерпретированы и имеют не только научную, но и научно-практическую значимость. Определен статус исследованных водоемов, проведена оценка состояния рыбных ресурсов и других гидробионтов. Комплексные исследования позволили разработать полную технологическую модель эффективного озерного товарного рыбоводства и выработать биологически обоснованные рекомендации по рациональному экономически эффективному использованию водоемов юго-восточного региона Казахстана. Диссертация включает в себя все необходимые разделы и соответствует всем требованиям, предъявляемых для получения степени PhD доктора по специальности
технология производства продукции животноводства. В заключение позвольте мне еще раз акцентировать на том, что в процессе работы с Бердибеком Абиловым у меня сложились самые хорошие впечатления о докторанте. Благодарю за внимание. Спасибо, Никола, Людмила. Ну, прежде всего, от имени диссертационного совета, от имени коллектива Казахского национального аграрного университета выражаю вам искреннюю благодарность за участие в подготовке научных кадров для нашей страны. Еще раз большое спасибо вам. Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, енді негізгі рецензенттерді таңдап өтеміз. Сөз ресми рецензент ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты, қауымдастық профессоры, Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің орман шаруашылығы, жабайы табиғат және қоршаған орта факультетінің аңшылықтану және балық шаруашылығы кафедрасының аға оқытушысы Асылбекова Айнұр Серікбайқызына беріледі. Сәлеметсіздер ме? Құрметті диссертация кеңесінің мүшелері, құрметті қатысушылар, рұқсат етсеңіздер, сіздерді Абилов Бердібек Ибрагимовичтің мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия доктор дәрежесін алу үшін Қазақстан оңтүстік шығыс аймағында көл тауарлы балық шаруашылығында тұқытектес балықтарды өсірудің биотехникалық әдістерін жетілдіру тақырыбында диссертациялық жұмысына жазылған пікірмен қысқаша таныстыра кетейін. Жұмыс талапқа сай 10 критерий бойынша бағаланды. Әр критерияға толыққанды жауап жазылып, жазбаша және электронды түрде тапсырылды. Енді әр қысқаша критерияларға тоқталып кетейін. Диссертациялық жұмыс ғылымның даму бағыттарына сәйкес орындалған және жоғары деңгейде жазылған. Диссертацияда көл тауарлы балық шаруашылығын дамытудың өзекті мәселелері келтірілген. Жұмыстың қойылған мақсаты мен міндеттері диссертацияның тақырыбына сәйкес келеді. Диссертациялық жұмыстағы алынған нәтижелер мен қағидаттар жаңа болып табылады. Қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар дәлелденген. Диссертациялық жұмыстың қорғауға шығарылған қағидаттары тривиалды емес. Зерттеу жұмысының ғылыми жаңалықтары бар. Ғылыми диссертациялық жұмыстың теориялық маңыздылығы еліміздегі игерілмей жатқан табиғи көлдерді зерттеп, оларды балық өнімділігін көбейту арқылы тауарлы балық шаруашылығы саласына бейімдеу болып табылатындығын көрсеткен, яғни диссертациялық жұмыстың теориялық маңызы бар. Және алынған нәтижелерді практикада қолдану мүмкіндігі жоғары. Диссертациялық жұмыстың жазылуы мен рәсімделуі талапқа сай орындалған, диссертациялық толық аяқталған ғылыми еңбек болып саналады. Және Абилов Бердібек Ибрагимович мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуға толық лайықты деп есептеймін. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Айнұр Серікбайқызы. Сөз резиденттің ескертулеріне жауап беру үшін докторантқа беріледі. Құрметті Айнұр Серікбайқызы, сіздің менің диссертациялық жұмысыма берген оң пікіріңіз үшін рахмет. Сөз ресми рецензент, биология ғылымдарының кандидаты, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің биология және биотехнология факультетінің биоалуантүрлілік және биоресурстар кафедрасының аға оқытушысы Сапарғалиева Назым Сапарғалиқызына беріледі. Құрметті кеңес мүшелері, құрметті төраға, Абилов Бердібек Ибрагимұлының диссертациялық жұмысына өз пікірімді ұсынамын. Абилов Бердібектің жұмысы 6D08-0200 мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторының дәрежесін алуға арналған диссертациялық жұмысы ғылымның даму бағыттарына сәйкес жасалған. Жазылған, диссертациялық жұмыс Қазақстанның әртүрлі аймақтарында көл тауарлы балық өсіру шаруашылықтарын
ғылыми тұрғыда ұйымдастыру жобасы, Қазақстанның аймақтық жағдайларын ескере отырып, аквакультураны тиімді дамыту үшін балық өсірудегі алдыңғы және қолданыстағы технологияларды жетілдіру және бейімдеу бойынша 267-ші бағдарлама аясында жүргізілген. Жаңағы әріптесім айтқан сияқты, докторанттың диссертациялық жұмысы қазіргі таңда елімізде аквакультура саласын жетілдіруде елеулі үлесін қосады. Жұмыс жақсы жоғары деңгейде ғылыми тілде түсінікті жазылған. Сонымен қатар жұмыстың мазмұны диссертацияның тақырыбын толығымен айқындайды. Барлық қойылған мақсат пен міндеттер орындалған. Диссертациялық жұмыстың талабына сай барлық бөлімдерден тұрады. Ізденуші диссертациялық жұмысының зерттеу нәтижелерін отандық және шетелдік ғылыми еңбектермен салыстыра отырып сыни талдау жасаған. Барлық алынған нәтижелер мен қағидаттар жаңа болып табылады. Сонымен қатар қорытындылар ғылыми тұрғыдан қарағанда ауқымды дәлелдемелерге негізделген. Диссертациялық жұмыстың қорғауға шығарылған қағидаттары тривиалды емес, және алынған нәтижелер мақалаларда дәлелденген. Бұл бойынша автормен 11 мақала жарияланған, оның ішінде 2 мақаласы Scopus деректер базасында, 6 мақала халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциялар жинағында, және 3 мақала білім және ғылым саласында сапаны қамтамасыз ету комитетінің ұсынған отандық басылымдарында жарияланған. Диссертациялық жұмыста әдістеменің таңдауы негізделген және әдістамасы нақты жазылған. Келесі маңызды мәлімдемелер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған. Кейбір жерлерінде бірақ ескертулер бар. Сонымен қатар диссертациялық жұмыстың әрине теориялық және практикалық маңызы бар. Және ұсынылып отырған практикалық ұсыныстар толығымен жаңа деуге болады. Осылайша диссертация толық аяқталған ғылыми еңбек болып саналады. Бірақ та өз тарапынан жұмыстың сапасына және маңызына ешбір әсер етпейтін бірқатар ескертулер бар. Бұл нақты диссертацияның жазылымы бойынша 43-ші бетте 1.8.1 бөлімінде тақырыптың атауында морфометриялық деп аталатын атауда қате кеткен екен. Екінші 3.3.1 аквакультура объектілеріне сипаттама бөлімінде әдебиеттерге сілтемен толық жасау керек әр балыққа қатысты. 65-ші бетте әдебиетке сілтеме нумерациямен емес, кәдімгі жизнь животных деп кеткен екен, нумерациямен белгілеу керек. Сонымен қатар 66-ші бетте елімізде Қазақ балық шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының ғалымдары сазаның қолға үйретілген түрі, сазаның өнімділігі мен тіршілік ету сапасы жоғары қазақстандық түрін будандастыру әдісімен шығарған болатын деген сөйлемнен кейін дәлелдеме ретінде әдебиетке немесе сол әдістемеге сілтеме жасаған дұрыс болады. Және соңғы ескертуім 96-ші беттегі 22-ші сурет балық өсіру бойынша биотехникалық процестің сызба нұсқасы менің ойымша зерттеу нәтижелерін талқылау бөлімде емес, нақты зерттеу нәтижелер бөлімде көрсеткен жөн болар еді. Рахмет. Жалпы алғанда әрине Бердібек Ибрагимовичтің жұмысы 6D0802-0200 мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторын дәрежесі алуға лайықты деп санаймын. Рахмет, Назым Сапарғалиқызы. Сөз рецензенттің сұрақтарына жауап беру үшін докторантқа беріледі. Назым Сапарғалиқызы, ескертпелеріңізді ескеретін боламын. Техникалық қателіктер кеткен, оны біз жөндеп те қойдық. Ертерек берген кезде. Пікіріңізге рахмет, оң пікіріңізге берген. Жақсы, отырыңыз. Енді құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, диссертациялық кеңеске қатысушылар. Диссертациялық жұмысты жан жақты бағалау үшін талқылауға көшейік.
сөйлеу скелетін кеңес мүшелер бар мекен? Кім сөйлеу скелет? Надир Шамилович, да, сөйлеу ме? Сөз Мамилов, Надир Шамилович хеберлет. Абилов Бердебек Ибрагимович тің жұмысын толық неден шеше бір Қазақстан аквакультурын дамыту және балық өнімділігі мен қаптамасыз ету мәселені шешуге арналған сол мәселені бір аспектісі толық шешті. Сол жұмысының маңызы практикалық деңгейде жоғары болып келеді. Сол себепті мен ол PhD докторын дәрежесіне лайықты болып есептеймін. Рахмет, Надир Шамилович. Тағы кім сөйлеу келеді? Сөз Нұрбек Сатханұлы Генаятовқа беріледі. Құрметті диссертациялық кеңес төрағасы және мүшелер, бүгінгі тыңдалған Абилов Бердібек Ибрагимовичтің диссертациялық жұмысына қатысты айтатын болсақ, бұл жұмыстың маңыздылығы ана айтқан 21-30 жылғы мал шаруашылығын дамыту бағдарламасымен негіз тығыз байланысты. Сол бағдарламаның іске асу барысында репродуктивтік жұмыстарды міндетті түрде ескеру керек деп. Ол үлкен сол бағыттың бір үлкен бағыты. Сол себептен бүгінгі диссертацияның актуалдық жұмыс екендігі көзге байқалады. Диссертантқа қатысты болатын болса, диссертант бұл жұмысты орындау барысында бүкіл барлық әдістерді меңгеріп, жұмыстың орындау барысын кезеңдерінде жеке толық қатысқандығы анық. Зерттеу материалдары жеткілікті деңгейде орындалған және оның зерттеу нәтижелерінің күмәнін туғызбайды. Қатысты нәтижелер бойынша ғылыми мақалаларды апробациясын ескере отырып, және бүгінгі зерттеу нәтижелерінің теориялық және практикалық маңыздылығын ескеріп, диссертант Абилов Бердібек Ибрагимовичтің 6D08200 мал шаруашылығы өнімдерін өңдеу технологиясы мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуға лайық деп есептеймін. Рахмет. Гүлжан Аманжолына Аубакирова сөз береді. Құрметті кеңес мүшелері, бүгінгі диссертациялық жұмыс, былай айтқанда, көл тауарлы балық шаруашылығын дамытудың мәселесі көрсетілген екен. Енді атап кетсек, диссертант үш гонадотропты гормонды зерттеген екен, ол нейристин, гипофиз және нейристин алты деген. Осы жұмысын ұнағаны, осы үш препаратты қолданып, қайсы жаңағы өсімдік қоректі балықтарының жаңағы ұрықтануына әсер еткенін көрсеткен. Сол жұмыс бойынша қарасақ, нейристин 1B деген 92-98% ұрықтануды көрсеткен екен. Ал біз білеміз, гипофиз енді әр уақытта да жоғары нәтиже көрсетеді, бірақ гипофиз осы диссертанттың жұмысы бойынша жаңа өсімдік қоректі балықтарға 83% көрсеткен екен. Сондықтан осы жаңағы гонадотропты гормондарды зерттеу, балықтарға оның әсері және оның қолдану арқылы оның жаңағы тиімдісін зерттеп, қорытындысында жаңағы нейристин 1B-ны қолдануды ұсынған екен. Сондықтан бұл жұмыс өте жаңағыдай жақсы жұмыс деп есептеймін. Өзі диссертант Бердібек Ибрагимович мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуға лайықты деп санаймын. Рахмет. Рахмет, Гүлжан Аманжолқызы. Тағы да сөз Шарахметов Саят Ермағанбетұлына беріледі. Рахмет, құрметті төраға, құрметті диссертация құрам мүшелері. Балық шаруашылығының маңызды драйвер ретінде осы көл тауарлы балық шаруашылығы қазіргі кезде қарқыналып жатқан бір саланың бірі болып есептеледі. Енді құрметті біздің диссертант Ибрагим Бердібекті біз бұрыннан танимыз. Және бір айтатын болсақ, бұл осы саланың нағыз маманы. Бұл жаңағы 11 жыл жұмыс істейтін болса, соның кейінгі жылында жетекші және руководящий должности. Бұл аталған жұмыс тек
жеке жұмыс қана емес, бұл проектінің бір аясында жасалған, яғни нақты нәтижелері бар және ғылымға ұсынылған. Сондай-ақ мақалаларын барлығы толықтай апробациядан өткен, жұмысы тыңғылықты орындалған, әлде болса өзін бұл салада жетілдіретін ниеттеміз. Осы жұмыстарын барлығын ескере отырып, және рецензенттерді, өзінің оқытушыларын, сондай-ақ жетекшілерінің оң пікірлерін ескере отырып, және өзінің нақты маман ретінде жұмысын есепке ала отырып, Абилов Бердібек Ибрагимұлы осы мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуға әбден лайықты деп санаймын. Рахмет сіздерге. Рахмет, Саят Ермұхамбетұлы. Тағы кімде қандай қатысушылардан? Онда құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, құрметті әріптестер, жалпы балық шаруашылығы бұл өте қажетті бағыттағы сала. Адам баласы пайда болғанда ең алдымен көрегі өсімдік әлем болатын болса, келесі көрегі ол балық болған. Сондықтан да адамның сүйек құрылысына, жалпы адамның ағзасына ең қажетті өнімнің бірі бұл балықтың алынатын өнімдер. Мен енді оны жан-жақты талдап оқып көргеннен айтып отырмын. Жалпы Қазақстанда балық шаруашылығын өркендетуге өте мүмкіншілік көп, мол. Бізде қаншама өзендер бар, қаншама көлдер бар, қаншама теңіздер бар. Ал енді біз әлі бүгінге шейін осы саланы өркендетуге бой бұрған жоқпыз толығымен де. Толығымен бой бұратын кез келді. Өйткені адамның организміне ең қажетті жаңағы қоректі заттардың көпшілігі осы балықтың денесінде. Балық қанша кіші болғанмен де, бірақ денесінде көп деген жаңағы адам организміне қажетті заттар көп, өте көп. Оны енді жан-жақты қазір кезде талдап жатыр. Сол себептен де біздің үкіметіміз кейін кезде осы балық шаруашылығына мән беріп, арнайы қаулы қабылдап жатыр. Осының бәрі де осы балық шаруашылығының өркендеуіне біздің Қазақстанда мүмкіншілік жасайды деп ойлаймын. Ал енді диссертант Бердібек Ибрагимұлының жұмысы маған өзіме ұнады. Өйткені бұл биотехникалық әдісті қолдан отырып, жаңадан шыққан препараттар бар, бұрынғы препараттар бар, соларды зерттей отырып, балық шаруашылығын өркендетуге, балықтың жаңа олдырғын көбейтуге, оның олдырғын жаңағы көбейте отырып, балықтың өсу деңгейін жоғарылатуға үлкен жұмыс жасаған деп есептеймін. Сондықтан да әрі жалпы өзінің Бердібек өзінің жұмысын жетік білетіндігін көрсетті, өзінің баяндамасымен, өзінің сұрақтарға жауап беруімен, жалпы осы бағыттағы жұмыстар, жасалып жатқан жұмыстардың ортасында жүріп, өзі соны орындағаны білініп тұр. Ең басты нәрсе ғалым болу үшін ғалым өзінің қолымен жұмыс жасау керек, өзінің көзімен көру керек бәрін, өзінің жаңағы іс-әрекетімен бәрін зерттеу керек. Жан-жақты талданған әдеби шолу, жан-жақты зерттенген зерттеулер соның бәрін бір жүйеге келтіріп, бүгінгі ғылыми кеңеске ұсынып отыр, диссертациялық кеңеске. Сондықтан да мен де мынау арнайы жаңағы рецензенттердің, бейресми рецензенттердің жаңағы ұсынысына қолдай отырып, мал шаруашылығы даярлау бағыты бойынша диссертациялық кеңестің жаңағы Абилов Бердібек Ибрагимұлының мал шаруашылығы өнімдерін технологиясы мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуын қолдаймын. Тағы да бар ма сөйлейтіндер? Онда сөйлеушілер жоқ болатын болса, қорытынды сөз Абилов Бердібек Ибрагимовке беріледі. Құрметті диссертациялық кеңес төрағасы, диссертация мүшелері және қатысушылар, сіздерге осы менің жұмысымды қорғауға, осы ғылыми жұмысымды ізденісімді
қорғауға мүмкіндік бергендеріңіз үшін рахмет айтамын. Және де осы ғылыми бағытта маған өз жаңағы тәжірибелерін көрсеткен ғылыми кеңесшілерім Қуаныш Байболатұлына, Гүлжан Абжаманқызына ерекше алғысымды айтамын. Және де арнайы қазір қатысып отырған шетелдік ғылыми кеңесшім Людмила Николаевнаға алғысым шексіз. Және де осы диссертациялық жұмысыма уақыттарын бөліп осы сын пікір берген Назым Сапарғалиқызына және Айнұр Серікбайқызына алғысымды айтамын. Рахмет барлықтарыңызға. Баршаңызға. Жақсы. Бердібек Ибрагимұлы, құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, өздеріңіз байқағандай, қазіргі кезде университетте осы жан-жақты объективті бағалау үшін жұмысты мынау университеттің ғалымдарынан гөрі басқа жақтың ғалымдарын, шетелдің ғалымдарын диссертациялық кеңеске мүше жасап, кейбір ғалымдарды шығарып, біздің ғалымнан тек үш ақ ғалымды қалдырып отыр. Қалғандары шет жақтан келген, мінекей өздеріңіз отырсыздар. Бұның бәрі осы жұмысқа жан-жақты дұрыс баға берудің болашақта іске асырылуды білемін. Сондықтан да мынау жаңағы мынау жұмысты талқылау осымен аяқталды. Енді жасалынқа 5 доктор дәрежесін беру бойынша жасырын дауыс беруіміз керек. Ол үшін есеп комиссиясын сайлау қажет. Есеп комиссиясының келесін құрамын бекіту ұсынылып отыр. Бірінші, Аубакирова Гүлжан Аманжолына. Екінші, Шарахметов Саят Ермағанбетұлы. Үшінші, Гинаятов Нұрбек Сатқанұлы. Міне көріп отырсыздар, сіздерге сенім білдіріп отырмыз. Осы дұрыс жаңа қарап талдайды деп. Онда комиссия мүшелеріне мүшесі қалдыру үшін қол көтерулеріңізді сұраймын. Қарсы қалыс жоқ, комиссия мүшесінің құрамы бірауыздан бекітілді. Енді комиссия мүшелерінің жұмысқа кірісуін өтінемін. Мынау барлығы ғалым хатшы да бар, осы сен аласыздар. Құрметті онлайн қатысушылар, дауыс беру сілтеме арқылы өтеді. Сілтеме WhatsApp группасы арқылы сіздерге жіберілді. Сол сілтеме арқылы өтіп, дауыс берсеңіздер. Дауыс беру енді ашылды. Жалпы 10 дауыстың 9-ы қабылдану керек. Есенбай Сыраевичтің болмауына байланысты, ол кісі дауыс бермейді. Айнұр Серікбайқызы, сіз дауыс беруіңіз керек. Сол айтып отырмын ғой, жаңағы ол кісі дауыс беру керек. Профессор Ян Мещинский, я приветствую вас. Прошу проголосовать. Дауыс беру 0 мен 100 аралығында бағамен жүреді, яғни пайызбен. Әріптік дәстүрлі баға жазып керегі жоқ. Мой ответ деген бөлікке
0 мен 100 аралығында бағаны қою керек. Господин Ян Мишинский, просим проголосовать. Кажется, только ваш голос остался. Все, голос пришел. Здравствуйте, здравствуйте. Я уже переголосовал. Сделал. Да. Спасибо, получили. Спасибо, профессор Ян Мишинский. Ваш голос поступил. Тоже спасибо.
Сөз жасырын дауыс беру нәтижелерін жариялау үшін есептеу комиссиясының төрайымы Аубакирова Гүлжан Аманжолқызына беріледі. Құрметті кеңес мүшелері, диссертациялық кеңес сайлаған есеп комиссиясының нәтижесі бойынша есептеу комиссия мүшелері Саят Ермұхамбетұлы және Нұрбет Сатқанұлы. Диссертация кеңестің құрамы 4 адамнан бекітілген. Сондай-ақ диссертациялық кеңестің уақытша құрамы қосымша дауыс беру құқымен диссертациялық зерттеу тақырыбына сәйкес 4 адам енгізілген. Жасырын дауыс беруге ресми рецензенттер 2 адам қатысты. Бюллетень бойынша, электрондық бюллетень бойынша 9 адам қатысты. Жасырын дауыс беру нәтижесі бойынша философия докторы дәрежесін беру 9 адам қабылдады. Жарамсыз бюллетендер саны жоқ. Қорғау бағасы 95,2%. Әріптік баға бойынша А, балмен 4,0. Дәстүрлі түрдегі баға өте жақсы. Осы бағалар бойынша жаңағы Қазақстанның оңтүстік шығыс аймақтарындағы көл тауарлы балық шаруашылығында тұқы тектес балықтарды өсірудің биотехникалық әдістерін жетілдіру тақырыбы бойынша диссертант Абилов Бердібек Ибрагимовичтің жұмысы диссертациялық кеңесінің жасырын нәтижесі бойынша 92,2%-ға бағаланды. Рахмет. Рахмет. Гүлжан Аманжолқызы. Құрметті диссертация кеңесінің мүшелері, есеп комиссияның нәтижесін бекітуіміз керек. Кім осы ұсынысты қолдайды, қолдау көтерілгенін сұраймын. Қарсы, қарсы жоқ, бір ауыздан қабылданды. Енді Абилов Бердібек Ибрагимовичтің диссертация жөніндегі диссертация кеңесінің дайындаған қорытынды жобасын талқылауға көшеміз. Кеңес мүшелері сіздерде қорытынды тармақтары бар, сол бойынша талқылауларыңызды сұраймын. Қандай ұсыныстарыңыз бар? Мына диссертациялық өзектілігі бойынша мына балық шаруашылығын дамыту бағдарламасының индикаторларын мына жерде қосу деген қажеті жоқ деп есептеймін. Яғни бұл жерде оған қажет жоқ. Бұл пункт бойынша басқа жоқ. Жұмыстың төмендегі мазмұндағы және екінші пункт бойынша сенімді ғылымды нәтижелерін келтірген. Екінші пункт бойынша дернәсіздердің пайда болуы деген. Пайда болуы деген дұрыс бәкен, немесе дернәсілдің шығуы ма? Негізі выход. Личинок дейді ғой, шығуы ма, пайда болуы емес,
сол сөзім пайда болу деген сөздер. Да, жақсы болады кейін жөндеуге. Бесінші пункт бойынша алынған нәтижелер ЖК Петров деп. Бұл қай жерде орналасқан? Осындай облыс, осындай районда орналасқан деп соны жазу керек сияқты. Так, кімде қандай ұсыныс болады? Асықпай қараңыздар. Мен жерде 6-шы пункт бойынша. Ұсынымдар тек біреу болғандықтан, ұсынылады дегеннен кейін нүкте қойылу керек. Тоже совет грижу. Довольно тоже. Это не секрет, тоже совет ударом на Берне. Игорь Халдерсах. Келісесіздер ме беріңіз? Онда осы ғылыми кеңестің мүшелері, аттестациялық кеңестің мүшелерінің ескертпелерін ескере отырып, значит, бұл қорытынды қабылданады, бірақ бізге қазір классификация белгілерді белгілеуіміз керек. Бірінші, диссертациялық нәтижелердің сипаты. Тиісті білім саласы үшін маңызы бар мәселені шешу. Екінші, маңызды қолданбалы міндеттерді шешуді қамтамасыз ететін ғылыми негізділігі техникалық, экономикалық және технологиялық зерттеулер баяндалған.
Диссертация нәтижелерінің жаңашылдық деңгейі. Нәтижелер жаңа болып табылады, жеке нәтижелер жаңа емес, нәтижелер ерді бүлі жаңа емес. Екі де бір келсен. Үшінші диссертация нәтижелерінің мәні жоғары қанағаттандырылады, қанағаттандырылықсыз. Жоғарын қойыңызды қалай ғаз? Жоғары қойық. Диссертация тақырыбындағы жоспарлы зерттеулермен байланысты. Тақырып мемлекеттік және аймақтық ғылыми және ғылыми техникалық бағдарламаларға немесе халықаралық зерттеулер бағдарламаларына кіреді. Екінші тақырып іргелі зерттеулер бағдарламаларына салалық бағдарламаларға ғылыми ұйымдар мен жоғарғы оқу орындарының жоспарына кіреді. Бастамашыл жұмыс. Қайсын қалаймыз? 4-1. 4-1? 4-1. Бар, ПЦФ. 4-1. Диссертацияның қолданбалы мағынасы маңызы бар нәтижелерін ендіру. Халықаралық деңгейде, салалық деңгейде, салалық аумақта. Салалық мен енді бізде. Салалық аумақта. Сонан кейін ұйым шеңберінде салалық аумақта. Диссертацияның қолданбалы маңызы бар нәтижелерін кеңінен қолдану жөніндегі ұсыныстар. Кеңінен қолдану қажет етеді. Кеңінен қолдану қажет етпейді. Қажет етеді. 6-1. Онда құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, диссертациялық жұмыс бойынша диссертациялық кеңестің дәрежелер беру ережелеріне сәйкес қорытынды қабылдансын. Кім қолдайды? Қол көтерілген сұрағы. Қарсы, қалыс жоқ. Екінші, Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағындағы көл тауларлы балық шаруашылығында көтектес балықтарды өсірудің биотехникалық әдістерін жетілдіру тақырыбындағы диссертациялық жұмысты көпшілік алдында қорғау негізінде жақтап тоғыз қарсы жоқ пысықтауға жіберісін жоқ. Қорғау бағасының орташа балы 95.2% плюс 4. Абилов Бердібек Ибрагимовичтің диссертациялық жұмысы 6D08-02-00 мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы PhD ғылыми дәрежесін алу үшін дайындалған диссертацияға қойылатын талаптарға сәйкес деп есептелінсін. Қазақстан Республикасы ғылым және білім министрлігінің ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің ғылыми дәрежелер беру ережелеріне және Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің диссертациялық кеңес туралы үлгі ережесіне 2021 жылғы 25 мамырдағы нөмірі 13 хаттамасына сәйкес Абилов Бердібек Ибрагимовичке 06D08-02-00 мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандығы бойынша философия докторы ғылыми дәрежесі берілсін. Кім қолдайды осыны? Онда енді ғылыми кеңес орнына тұрасың ба, жоқ отыра бересің бе? Енді мынау диссертациялық кеңестің мүшелерінің атынан жалпы біздің зооинженерия және тағам өндірісі технологиясы факультеті мен зооинженерия кафедрасының атынан ұжымының атынан сені осы үлкен ғылыми дәрежеңмен құттықтаймын. Бақытты бол, абыройлы бол, табысты бол. Енді барлықтарыңызға көп көп рахмет. Бүгінгі диссертациялық кеңеске қатысқандарыңызға особо я хочу поблагодарить еще раз руководителя Никола Людмилу за участие до конца нашей диссертационной работы, Яна Мещинского, моего друга, и Айнур Асылбекову, за участие в работе диссертационного совета. Тағда сіздерге көп-көп рахмет, жақсылықта, тағда кездесейік. Алмаздар, вот, вы так говорили, что вы не можете.